Халықаралық Тараз инновациялық институты мен облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының ұйымдастыруымен бос жұмыс орындар жәрмеңкесі өтті. Аралас форматта өткен жас маман 2022 жастарды жұмыспен қамту және жұмысқа орналастыру мәселелері бойынша түлектермен кездесті. Бағдарламаны түсіндірді. Толығырақ тілші толықтырады. Атаулы іс-шарада Тараз қалалық әкімдігінің жұмыспен қамту орталығының өкілдері мен облыстық білім басқармасы, Атамекен кәсіпкерлік ұлттық палатасы, Жас Отан жастар қанаты төрағасының басшылары төбе көрсетті. 30-дан аса мекеме өкілдері қатысты. Енді соңғы жылдары біз осы мамандар дайындауға байланысты өзіміздің бағытымызды өзгерте бастадық. Өйткені Қазақстанның дамуына байланысты қазіргі уақытта мынау ауыл шаруашылық мамандарын ашу, техникалық мамандықтарды ашу, соларды көбейту, өйткені мамандарға деген сұраныс өте көп соңғы жылдары. Осыған байланысты осы соңғы 4-5 жылдың ішінде біз 7-8 жаңағы білім беру бағдарламаларын ашып үлгердік. Институтта бітірушілерді жұмыспен қамту бойынша 2020-2025 жылдарға 7 бағыттан тұратын жол картасы бекітілген. Негізгі бағыттары өңірдегі жұмыс берушілермен байланысты орнату, Жамбыл облысының жұмыспен қамту орталығына тіркелген бітірушілерге қолдау көрсетіп, біліктілікті жоғарылату, курстарын ұйымдастыруды көздейді. Жұмыс берушілерді тиісті ақпаратпен қамтамасыз етуге бағытталған. 160-тан астам мекемелермен біз келісімшартта отырғанбыз. Олардың көпшіліктері біздің бітірушілермен тығыз байланыста. Оларға деген сұраныс, бітірушілерге байланысты сұраныстар қазірдің өзінде келіп түсіп жатыр. Бүгінгі іс-шараның барысында солардың біраз бөлігімен келісімшарт жасалынады. Біздің кейбір бітіруші түлектеріміз осы оқу жылының барысында келісімшарт негіздерінде жұмысқа орналасқандары да бар. Бұл әрине қуантатын жағдай. Сондықтан ойлаймын, бүгінгі іс-шара жоғары деңгейде өтеді. Қоғам мен мемлекет жастарға үміт артып отыр. Болашақ жастардың қолында, жастар ұлтқа қызмет ету керек. Сол мақсатта мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаментінің өкілдері жиында болып, жас түлектерге мемлекеттік қызметке кіру жолдары бойынша ақпарат берді. Мағжан Орынбасар, Ерболат Шақаш, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.